Енді спорт ақпараты. Футболдан облыс намысын қорғайтын Ордабасы командасы Евролига кубогы жолындағы жарыста өнер көрсетеді. Осыған орай УЕФА-ның арнайы өкілі Давид Петриашвили мен Қазақстан футбол федерациясының президенті Ерлан Қожағапанов Шымкентке келді. Кәсіби мамандар бұл сапар барысында Ордабасы клубы стадиондарының жай-күйімен танысты. Облыс орталығындағы Қажымұқан орталық стадионның ахуалы жақсы. Бірлі жарым кем кетіктері болмаса. Шымкентке сапарлай келген Давид Петриашвили мен футбол федерациясының президенті Ерлан Қожағапанов футбол алаңының мүмкіндіктерін осылай саралады. Кәсіби мамандар 1968 жылдан бері халыққа қызмет етіп келе жатқан стадионның қақпасы талапқа сай келмейтін тілге тиек етті. Алаңды жарықтандыру мәселесі де кемшіл түсіп тұр. Командалардың киім ауыстыратын бөлмелерін жөндеу қажеттілігі ескертілді. Жасыл алаң мен жанкүйерлер секторлары ғана қос маманның көңілінен шықты. Алайда команда топтық кезеңге шығып жатса, онда стадионның төбесі кемі 30%-ға жабық болуы шарт. Облыс спортының басшысы бұл жағдайды ретке келтіруісі жыл соңына дейін икемделетінін айтты. Қазір футбол чемпионаты жақындаған сайын алаң жиегіндегі қарбаластар қыза түсті. Ордабасы командасы жыл сайын өте жақсы нәтижелер көрсетіп атыр. Биыл команда Лига Европада ойнайды. Сол осы мәселе бойынша бізге Шымкентке Давид Петриашвили деген УЕФА-дан өкіл келіп, осы мәселелер бойынша қандай дайындалуы бар, қандай кемшіліктер бар, соны көрсету үшін осы оңтүстік Қазақстанға келіп отыр. Осы стадионның директоры облыстық спорт басқармасы бізге айтты. Жалпы осы стадионды дұрыс түріне келтіру үшін жұмыстар жүргізіп жатыр. Мына төбесін салу, ана 30%-ды жабу жөнінен қандай жұмыстар жүргізіп жатыр, соның бәрін айтып берді бізге. Үй алаңында бәрі ойындарды өткізуге мүмкіншілігі болады. Бұдан кейін мамандар биік стадион тамашалады. Кешендегі 8 стадион әркес лық толы. Мұнда қазір Павлодардың Ертісінен бөлік Байқоңыр, Мақтарал командалары қоса жаттығады. Алайда мұнда жанкүйерлердің белсенділігі төмендеу. Арнайы делегация футболды дамыту бағыты бойынша облыста атқарылып жатқан істерге көңілі толатынын жеткізді. Бұдан соң олар облыс әкімі, облыстық футбол қауымдастығының төрағасы Асқар Мырзахметтің қабылдауында болып, футболдың мәртебесін одан әрмен нығайту мәселелерін сөз етті. Айта кету керек, облысымыздан премьер-лигадағы Ордабасыдан басқа, бірінші лигада Қыран және Мақтарал командалары өнер көрсетеді. Сонымен қатар, өңір басшысының бастамасымен қала мен дала кәсіби тұрғыда облыс біріншілігі өтеді. Қазір облыста 15 мыңға жуық бала тең бұлдап тебуге әуес. Бұл өз кезегінде елбасы жолдау бағытындағы істерге тың серпін бермек. Я очень рад увидеть уже завершенный продукт. Мен өте қуаныштымын, дайын стадионды көріп тұрмын. Бұл өңірді футбол аймағы деп айтқым келеді. Егер де Қазақстанның барлық өңірінде осындай стадиондар болса, Қазақстан алдағы уақытта жоғары нәтижеге қол жеткізеді деп сенемін. Кейінгі кездесу облыс орталығындағы көрме залында футбол жанкүйерлерімен өтті. Бас қосқандар премьер-лигадағы төрешіліктің әділдігі мен матчтардың дұрыс тәртіпте өтуін қалайтындарын айтты. Ерлан Тоқтарханұлы бұл орайда биылдан бастап матчтарға қазылық ететін әрбір төрешінің ісіне қатаң бақылау қойылатынын мәлімдеді. Кездесуді өткізетін алаң иесіне бұдан былай ойынды бақылау үшін 5-1 бейне камера қою міндеттеледі. Келісім жасалған ойындар мен оған араласқан әрбір адам қатаң жазаланады. Сондықтан да футбол саласының басшылығы оңтүстіктегі мұндай жаңаша істерді өзге өңірлерге үлгі етуді көздейді. Асқат Мырзахметов, Ілияс Жолдасов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.